елбасы қырғыз республикасының президенті Алмасбек атамбаевпен телефон арқылы сөйлесті әңгіме барысында мемлекеттер басшылары екіжақты ынтымақтастықтың қазіргі жағдайы мен перспективаларын сондай ақ екі елдің еуразиялық экономикалық одақ аясындағы өзара іс қимыл мәселелерін талқылады қазақстан мен қырғызстан президенттері алдағы кездесулер кестесін соның ішінде 2017 жылдың 1 жетінші бірінші тоқсанында түркі тілдес мемлекеттер кеңесінің кезекті саммитін өткізу жайын қарастырды